Жылда елде жылу маусымы басталғанда аспанды көк түтін тұмшалайды. Әсіресе өндіріс ошақтары көп шоғырланған аймақтарда ахуал мүшкіл. Көбіне көк түтінге Қарағанды мен Шығыс Қазақстан, Павлодар облыстарының тұрғындары тұншығып жатады. Қыс басталғанда алдында осына жылда болатқан дүние негізі. Ол бірнеше себептері бар. Бұл мәселе елорданда айналып өтпет. Астана әлемдегі 94 ірі қалалардың ішінде ауа сапасы бойынша 54-ші орында тұр. Біріккен ұлттар ұйымының жуырда жариялаған рейтинг осындай. Әрине, біздегі ахуал тым мүшкіл емес, дегенмен ауа сапасын жақсартуға бағытталған жүйелі шаралар қажет. Яғни кәсіпорындар өздерінің өндірісін тіпті тоқтатпайтын да кездер болған. Биыл аспанды көк түтін басуының себебіне де, бұған көліктерден шығатын улы газдардың әсері қандай? Бүгінгі бағдарламада біз осы мәселені қаузаймыз эфирде «Экосана». Әлемде ең лас қалалардың тізімінде Бангладеш көш бастап тұр. Одан кейін Чад, Пәкістан, Тәжікстан мен Үндістан рейтингтегі алғашқы бестікке кіреді. Швейцариялық мониторингтік агенттіктің былтыр жасаған есеп осындай. Көршіміз Өзбекстан тізімде 12-ші орында тұр, ал еліміз 23-ші орында. Біздегі ауа сапасы миллиардтаған халқы бар Қытайдан сәл-ақ жақсы. Мұның бірнеше себебі бар. Бізде бір 10 қала бар жоғары ластауы жаңа атмосфераны. Оны үш себептерге бөлуге болады. Біріншісі мысалы өндіріс кәсібі, өндіріске байланысты. Мысалы біздің Теміртау, Балқаш, Өскемен сияқты. Екіншісі мынау бізге жылу станция, жеке сектор көлікпен байланысты. Біздің Алматы, Нұр Сұлтан, Астана сияқты. Ал үшіншісі мынау біздің Атырау, Ақтөбе сияқты. Көбісі мынау өндіріспен, тағы да мынау кәріз судың сапасыз тазалауына байланысты. Ол да мынау бұлаңғыштар жаңағы сол жерден көп испарение болады, сол жақтан жоғарғы ластану болады негізі. Сол байланыс үш себебі бар. Өндіріс орындарындағы зиянды қалдықтардың шығарындыларына біз өткен бағдарламада егжей-тегжейлі тоқталған едік. Әсіресе ахуал Теміртауда өткір тұрғанын айттық. Күні кеше экология министрлігі ArcelorMittal Теміртау компаниясына 6 миллиард теңгеге жуық айыппұл салды. Қазірдің өзінде біз өткен жылы 30%-ға, яғни 240 мың тоннадан 250 мың тоннаға дейін өзінің лимиттерін азайттық. Биыл тағы да біз 210-ға азайтуымыз мүмкін. Қазір рұқсат бізде жатыр, біз қарап шығамыз оны. Ауаны ластау жағынан әбден тозығы жеткен көліктерде кәсіпорындардан еш кем түспейді. Елде 2,5 миллион көліктің пайдалану мерзімі 10 жылдан асып кеткен. Ескі темір тұлпардың үлесі бүгінде 60%-ке жетіп отыр. Ал мұндай көліктер қоршаған ортаға улы газдарды көбірек шығарады. Ал ірі мегаполистерде кептеліс кезінде жүргізушілер сағаттап күтуге мәжбүр. Алысқа бармай ақ қояйық, мына Қонаев көшесінде кешкі сағат 7-де Қабанбайдан Мәңгілік елге дейін 1 сағат көлемінде автокөліктер жету мерзімі 1 сағат көлеміне жетеді екен. Яғни ол автокөлік бір орында тұр, отын жағып жатыр және ауаға зиянды заттарын шығарып жатыр. Экология министрлігі мұндай мәселенің барын жасырмайды. Дизелді отыннан бас тартып, электромобильдерге көшу арқылы ахуалды реттейміз деп отыр. Ол үшін ауқымды жоба қолға алынды. Қазіргі кезде үлкен жоба бар. Әкімшілік мынау көпшілік жүретін автобус паркында дизельмен істейтін жаңа двигательдерді мүлдем қолданбау, шығарып тастау. Тек қана газбен, жаңа электромобильмен. Қазір өзінде бірнеше автобустар электромобильмен жүр, негізі электромотормен жүр. Сондай көбейту и халықтың көбісін жаңа көпшілік осындай транспортқа өткізу. Сондай жоба бар негізі.
Арине бұл бірер күннің шаруасы емес, бірақ жыл сайын аспанды торлайтын көктөтін жұрттың алаңдаушылығын тудырып отыр. Әсіресе қыс мезгілінде жиі байқалады. Бірақ Қазгидромет мамандары қазір жағдай тұрақты дейді. Алайда бұл жылда қайталанатын үрдіс. Өйткені жеке секторлар көмір жағады. Салдарынан азот пен күкірт қышқылының ауадағы мөлшері шамадан тыс артып кетеді. Мәселені экологтар елді толық газға көшіру арқылы біршама реттеуге болады дейді. Толық газдандырғаннан мәселе біршама шешіледі. Себебі жаңағы жеке секторлардағы қатты отынды жағу азаяды. Әрине, көмірдің жағу азайған сайын, оның қоршаған ортаға деген жаңағы қошқыл газдың шығуы азаяды. Енді автокөліктерді газдандыру арқылы да бұл мәселе шешіледі. Улы газдар адамның тыныш жолына түсіп, түрлі аллергиялық ауруларды қоздырады. Елде жыл сайын атмосфераға 2,5 миллион тоннадай зиянды заттар шығарылады. Жүткіген көліктерден бөлінетін улы газды мөлшері 1 миллион тоннадан асады. Қазір Алматы, Астана бойынша біз қазірде әкімшілікке қарау үшін стандарт бойынша, мысалы, евро 3-ке, евро 5, евро 4-ке сай келмейтін машиналар не істеуге болады? Қазір мысалы Астана, Алматыда мынау қаланың шекарасында 19 экопост қойды, қазір зерттеп жатыр. Мысалы осы жылдың өзінде мен қазір той есімде болмаса бір 14 мың көлікті тексеріп жаңа жоғары ластауды тапқан. Оған бір 50 миллион штраф салынды негізі. Бұл аздай қысты күні күнделікті көмір жағып ауаны ластап жатамыз. Аспанда көк түтіннің тұмшалауының басты себебі де осы. Көмірді жағу үлкен-үлкен тестерден жағылатын көмірлердің қара сажасы дейміз, жаңағы зиянды заты ол фильтрлер арқылы ұсталынып отырса, бізде жеке секторларда өздері үйден от жағып отырған кезде олардан түтін ешқандай да тазаланусыз, фильтрсіз сыртқа шығып жатады. Кәріз су жүйелерінің уақытылы тазаланбауы да ауаны ластап жатыр. Жағымсыз иіс тұрғындардың тынысын тарылтып, қоршаған ортаға орасан зор зиян келтіруде. 485 шара негізі республика бойынша. Ішінде полигонда бар, кәріз сулары бар, атмосфера, мекемелер жасайтын, әкімшілік жасайтын, орталық органдар жасайтын, бәрі проблеманың бәрін тізім жасап қойдық. Соны қазір қадағалап жатырмыз. Кейбір шаралар уақытылы жасамай жатқанын көрініп жатыр қазір, біз үкіметке жазып жатырмыз. Жаңағы Атырауда айтып жатсам, қазір Леу Беректе де жаңа сол жағынан жайықтың қазір жаңа кәріз су тазалығы жаңадан салынды. Үлкен қаражатпен, үлкен қазір Право Беректің оң жағалауында да квадрат деген тағы да бір кәріз суы салынып жатыр. Бұдан басқа бірнеше облыс бойынша полигон салынатын болды. Мәселені шешіп, көк түтіннен бір жола арылу үшін экологтар баламалы қуат көздерін дамыту қажеттігін айтады. Бірақ тек қана жаңартылатын энергияға иек арта алмаймыз, өйткені солтүстіктің қытымыр аязы бұған көнбейді. Жаңартылатын энергия көздері толығымен 100% жаба алады деп ойламаймын, себебі бізде климатымызға байланысты 40 градустан аса аяздар болған кезде жаңағы баламалы электр көздерінен алынатын электр қуаты арқылы жалпы жылыту жүйесі қамтамасыз етуіміз мүмкін емес. Бірақ мен қазір баламалы деп бұл жерде тек күн және жел электр көздерін айтып отырмын. Себебі біздегі қазіргі дамып жатқан тек қана осы екі сала. Бірақ алда басқа да баламалы көздерді қарастыру мемлекеттің ойында, оның ішінде атом электр станциясы бар. Бастысы атом электр станцияларының қоршаған ортаға зияны жоқ. Керісінше көміртегінің ауадағы үлесін азайтуға сеп болады.
алдын ала жасалған болжам да бар. Зиянды қалдықтардың шығарындылары жылына 8 миллион тоннаға дейін азая түседі. Нәтижесінде ауа сапасы жақсарады.